Біріншісі, кімде кімнің аузынан салауат шыққан болса, біле берсін, ол Алланың сүйікті құлы деген, сүйікті, сүйіктісіз. Қалай? Пайғамбарымыз хадисінде дейді, маған бір салауат айтсаңдар, Алла Тағала сендерге неше айтады? 10 айтады дейді. Маған біреу айтсаңдар, сендерге Алла 10 айтады дейді. Демек, Алла маған 10 айтады. Кім үшін? Мен пайғамбарға айтқан үшін. Сонда Алла маған айтты деген сөз, 10 айтты, мен бақыттым ба? Бақыттым. Алла сонда бір пендесін сүймесе, сен бақытты емессің демесе, оған неше не айтпау керек онда? Не айтпау керек? Онда айтпау керек онда. Онда Алла айтпайтын болса, оған нені айтқызбай қояды? Біреуді айтқызбай қояды. Біреуді айтық бол, Алла Тағала бір пендесіне бір сауал айтқызып қойса, онда Алла оған не айту керек болады? Онда айту керек болады ғой. Енді оған онда айтқызы келмейді, ол сүйікті құл емес, бақытсыз құл. Мейірімнен ашуына кеткен дейші. Ашуына кеткен болса, оның аузына бір салауатты сала ма? Салмай. Неге? Салып қойса, оған нені айту керек болады? Алланың 10 салауаты не деп ойлайсыз ол? Алланың 10 салауаты оны не деп ойлайсыз? Бір салауаты жетеді дейді негіз бізге. Бірақ Алла Тағала кім үшін? Айтқан мен үшін емес, айтылып жатқан Мұхаммед үшін онда айтады деген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға салауат айтсаңыз, соның сыры. Айтқаннан кейін осында бір ерекшелік болады. Алла Тағала оны өзі жасаған. Бірінші сыры. Өзі істеген. Өзі айтқан. Жалғыз құлшылық бар. Алла бұйырады, бірақ істемейді. Намаз істедім Алла Тағала? Жоқ, намаз оқыған жоқ Алла Тағала. Бірақ істе деп бұйырды. Ораза ұстасын ба? Жоқ, Алла сақтасын. Алла Тағала ораза ұстаған жоқ. Бірақ бізге бұйырған. Дұрыс па? Садақа беріледі, тағы басқа. Құлшылықтың бәрі осындай. Істеңдер деп бұйырады, бітті. Кім арқылы? Жибрил арқылы. Болды. Ал жалғыз осы бұйырған құлшылықтардың арасында біреу ғана бар, өзі істеп барып, өзі сөзін барып бұйырады. Ол қайсы? Салауат. Біреу ғана, басқа құлшылық жоқ онда. Бұл құлшылық болып есептеледі. Қайсы? Ас-салават. Ахзаб сүресінің 56-шы аятын оқыңыздар. قال الله تعالى استعيذ بالله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما расында Алла және оның періштелері салауат айтады. Алла кім бастаған сонда? Салауатты Алла бастады. Сосын барып өзі бұйырады. Кез келген құлшылықты алыңыз, оның сауабы не жазасы? Әлі алда. Ойламаңыздар, мына құптанды оқыдық, машалла сауап қалтамда деп. Жоқ. Бұл намаз үшін әлі қайда, орысша айтқанда әлі патит етеміз, әлі терлейміз бұл намаз үшін. Күннің суығына қарамастан, алыстығына қарамастан келдік қой, бір шаршадық па? Сауапты алдық па? Алдық, бірақ сол сауапты әлі алу үшін дейді, қолымызға алу үшін әлі есеп береміз. Біткен жоқ бұның шаруасы әлі. Ойламаңыздар, қажылық бола ма зекет кез келген. Сөйтсек, бірақ құлшылық бар екен, айттың бітті сол кезде алып қоясың. Ол не? Салауат. Ода жоқ, күтіп отырмайсың. Ертең барып, амал дәптерді ашып, так сен қанда ниетпен айттың, дәретің дұрыс болды ма, ұйықтап тұрдың ба, Фатиха сүресінің мағынасын түсіндің ба, тілің қисайып кеткен жоқ па, ойың бұзылып кеткен жоқ па? Жоқ, салауат онда жоқ. Аллаһумма салли аля сайидина Мұхаммад дедіңіз ба? Бірден беріледі, сол жерде беріліп қояды. 30-ы, осы дүниеде, 70-і ахиретте беріледі. Қазір аласың. Бірақ оған иманмен қарау керек. Қалай? Міне, Аллаһумма салли аля сайидина Мұхаммад бітті. Мен алдым. Ода күдік жоқ. Сіз осы салауатты айтумен кімнің деңгейіне көтерілесіз? Періштенің деңгейіне көтерілесіз. Неге? Періште намаз оқымайды. Періштелер намаз оқымайды. Намаз оқу үшін олар дене болу керек. Ал олар денеден тұрмайды, нұрдан жаратылды. Нұр болды. Періште ораза ұстамайды біз сияқты. Ораза ұстау үшін шахуат керек. Шахуат дегеніміз тәбет. Жеу, ішу, жыныстық қарым, ондайдан тәк олар. Демек олар ораза ұстамаса, намаз оқымаса, не істейді? Олар жаңағы аятта тұрғандай салауат айтады. Сонда мен салауат айтумен, ол салауат айтумен екеуміз бір деңгейге көтерілеміз дейді, бірдей боламыз дейді. Сонда басымызды қосатын намаз емес, ораза емес, зекет емес, қажылық емес, жалғыз құлшылық ол салауат, басымызды қосатын. Сонда қараңыз, салауатпен кімнің деңгейіне көтеріліп кетесіз? Періштенің деңгейіне. Салауатты айтумен мен сауап аламын, күнәмді кешірілем, көптеген сауаптар берілсе, ал періште салауат не үшін айтады? Азықтанады екен. Періште нан, су ішпейді олар.
Сонда періштенің азығы не? Салават екен. Салават айтумен олар не істейді? Нәрлене деген. Салаватты біз Алланың өзіне тастайды екенбіз. Өзің сен айт деп. Ешкім айтпайды екен, мен айтып отырмын деп. Оған дәлел салаватты айтқанда біз қалайды кіммен бастаймыз? Алланың өзімен бастаймыз. Қалайша? Аллахумма деп бастаймыз дейді. Сонда салаватта Алла зікір екеуі де бар дейді. Біреу сұрауы мүмкін. Салаватты айта бергенім дұрыс па? Жоқ, Алла деп зікір еткенім дұрыс па дейді. Салаватта екеуі де бар. Салават қабыл болады кіммен? Алланың өзімен. Сол себепті салаватқа кіргенде бәрібір кіммен бастаймын мен? Алланың өзімен бастаймын. Қалай? Аллахумма. Мағынасы не? Я Алла деген сөз. Салават сәлемді кімге жолда? Сен айтқан едің, сен айттың ғой осын, сен бастадың ғой, сен өзің айт деп. Мен айтпай деген, мен салават сәлем айтып жатырмын Мұхаммедке деп, ешкім айтпай деген жер бетінде. Кім арқылы айтамыз? Алланың көзімен. Сонда салаватта не бар? Зікір де бар, сосын салават та бар. Бірақ ғалымдарымыз айтады, мына қалған зікірлер бар емес пе? Бес намаздан кейін айтатын жалпы субханалла, аллаху акбар, альхамдулилля. Олардан да үлесің болсын. Олардан да құр қол қалма дейді, арасында не істеп қой, субханалланы жүз айтып қой, анадан жүз айтып қой, бірақ салауатты тоқтатпай айта берсең, ода да орындала береді деген екен. Зікір, салауат бірге келе береді.